Қайырлы күн, құрметті достар. Мен Жамбыл облысы Рысқұлов ауданы Бауыржан Момышұлы атындағы орта мектептің математика пәні мұғалімі Кенжебаева Салтанат Жарылқасынованың. Бүгін өтетін сабағымыз 8 сыныптарға арналады. Алгебра пәнінен бүгінгі сабағымыздың тақырыбы квадрат теңсіздік. Бүгінгі сабағымыздың оқу мақсаттары квадрат теңсіздіктерді шешу, сабақтың мақсаттары квадрат теңсіздіктерді шешу алгоритмін білесіздер бүгін, және квадрат теңсіздіктерді парабола әдісі арқылы шешесіздер. Енді жалпы квадрат теңсіздіктердің анықтама беріп кететін болсақ, ax квадрат қосылған bx қосылған с үлкен нөлден, ax квадрат қосылған bx қосылған с кіші нөлден, ax квадрат қосылған bx қосылған с үлкен немесе тең нөлге, ax квадрат қосылған bx қосылған с кіші немесе тең нөлге түріндегі теңсіздіктер квадрат теңсіздіктер деп аталады. Мұндағы a, b, с нақты сандар және a тең емес нөлге, x жерде айнымалы болып табылады. Квадрат теңсіздіктерді шешу үшін ax квадрат қосылған bx қосылған с квадрат үшіншісінің таңбасы қалай өзгеретінін білуіміз қажет. Енді квадрат теңсіздіктерді шешу алгоритміне тоқталатын болсақ, жалпы квадрат теңсіздіктерді шешуде екі әдіс пайдаланылады. Оның бірі парабола әдісі болатын болса, екіншісі интервалдар әдісі. Бүгінгі сабақта мен сіздерге парабола әдісін, квадрат теңсіздіктерді шешуде парабола әдісін қалай пайдаланатынын көрсетемін. Енді ол үшін айттық, теңсіздіктерді шешу үшін алгоритм құруымыз керек. Сол алгоритммен таныстырып өтейін. Яғни берілген теңсіздікті ax квадрат қосылған bx қосылған с тең 0 квадрат теңдеуіне келтіріп, теңдеуді шешеміз. ax квадрат қосылған bx қосылған с квадрат үш мүшесінің дискриминантын тауып, және түбірлерінің бар екенін немесе болмайтындығын анықтауымыз қажет. Егер үш мүшенің түбірі бар болса, онда ол нүктелерді не болмаса нүктені ox сөзіне белгілеп, нүктелер арқылы парабола жүргіземіз. Енді бірнеше жағдайды қарастырайық. Бұл жерде бірінші коэффициент a нөлден үлкен болғанда, және дискриминантымыз нөлден үлкен болған кезде бізді квадраттық функцияның графигі ox өсін нақты екі нүктеде қиып өтеді, және параболаның тармағы жоғары қарайды. Тура сол жағдай, бірақ бұл жерде a коэффициентіміз, бірінші коэффициентіміз нөлден кіші, дискриминантымыз нөлден үлкен болған жағдайда ox өсін квадраттық функцияның графигі нақты екі нүктеде қиып өтеді, және параболаның тармағы төмен қарайды. Енді біз дискриминантымыз нөлге тең болғандағы және a нөлден үлкен болғандағы жағдайды қарастыратын болсақ, онда ox өсін квадраттық функцияның графигі бір нүктеде жанайды, параболаның тармағы жоғары қарайды. Ал енді келесі бір жағдай, a бірінші коэффициент нөлден кіші, дискриминантымыз нөлге тең болған уақытта, онда біздің квадраттық функциямыздың графигінің тармағы төмен қарайды, ox өсін бір нүктеде ғана жанайды. Келесі, егер үш мүшенің түбірлері болмаса, онда параболаны жарты жазықтықтан жоғары немесе төмен орналастырамыз. Ол мынандай жағдайларға байланысты, яғни бірінші коэффициентіміз нөлден үлкен, дискриминантымыз нөлден кіші болатын болса, ox өсін ешқандай нүктеде қимайды біздің квадрат функцияның графигі, яғни ox өсінің жоғарғы бөлігінде орналасады. Бұл жерде параболаның тармағы жоғары қарайды. Екінші бір жағдай, a бірінші коэффициентіміз нөлден кіші, дискриминантымыз нөлден кіші болған жағдайда біздің квадрат функциямыздың графигі ox өсінің төменгі бөлігінде орналасады, және біздің параболамыздың тармағы төмен қарайды. Міне осы айтылған жағдайларға қатысты қазір есептер шығарамыз. Соны көруге шақырамыз сіздерді. Қанекей көрейік. Мысалға бірінші есеп. Бұл жерде бізде x квадрат қосылған 7x алу 8 кіші нөлден, назар аударамыз, кіші нөлден деп тұр. Яғни кіші нөлден деген сөзіміз ол параболаның нөлден кіші болған мәнін табуымыз керек. Яғни параболаның нөлден кіші болғандағы мәнін табуымыз керек. Осы теңсіздік таңбасына баса назар аударуымыз керек, және бұл қатаң теңсіздік. Енді квадрат теңдеулерді шешудің алгоритміне сәйкес біз бұл жерде квадрат теңсіздіктің сол жақ бөлігін нөлге теңестіріп квадрат теңдеу шешеміз. Бұл жерде қазір бұл жағдайда бізде бұл квадрат теңдеу келтірілген квадрат теңдеу болуына байланысты бұл квадрат теңдеуді век теоремасы арқылы шешеміз. Яғни бұл жерден бірінші түбір бізде -8-ге тең, екінші түбір 1-ге тең. Енді тексеріп көрсек болады. Яғни екі түбірлерінің век теоремасы бойынша екі түбірінің көбейтіндісі бізде -8-ге тең болып тұр, екеуінің қосындысы 7-ге тең. Яғни біздің түбірлеріміз нақты әлі дәл болып тұр қазір уақытта. Енді осы табылған нүктелерді сан өсіне салатын болсақ,
OX өсіне, яғни 2 нүкте орналастырамыз, -8 және 1, және байқағандарыңыздай, бұл жерде нүктелер боялмаған. Неге? Себебі біздің теңсіздігіміз қатаң теңсіздік. Сол себепті біздің нүктелеріміз боялмайды. Және бұл жерде бізде А-ның мәні 0-ден үлкен. Сол себепті параболамыз тармақ жоғары қараған, байқасаңыздар. Дискриминантымыз бар, 0-ден үлкен, яғни 2 түбір тауып тұрық. Енді біз осы квадрат теңсіздіктің шешімін анықтайтын болсақ, жаңа ғана мен айтып өткен теңсіздік таңбасына баса назар аударған кезде параболаның бұл жерде бізге мына берілген теңсіздіктегі параболаның дейді, мына параболаның 0-ден кіші бөлігін табыңыздар дейді. Енді сіздерге айтып өтейін, яғни 0-ден кіші бөлігі дегеніміз біз жаңа ғана айтып көрсеткенбіз алдыңғы түсіндірмелерде. Біз жердегі x өсі бар, міне OX өсінің төменгі бөлігі бар, параболаның 0-ден кіші бөлігі болады. Параболаның 0-ден кіші бөлігі болады, ал жоғарғы бөлігі ол 0-ден үлкен бөлігі. Келесі есептерде осыдан баса назар аударып отырсақ, біз квадрат теңсіздіктерді тез арада шешуді, суреттерді салуды, графиктерді салуды тез үйреніп кетеміз. Енді қараймыз, бізге айтып отыр қой. Параболаның 0-ден кіші бөлігі, яғни OX өсінің төменгі бөлігі. Мінекей көріп, бізге мінекей төменгі бөлігі мына бір ойыс көріп тұрсыздар. Яғни бұл жерде бұл аралық квадрат теңсіздіктің шешімі x тиісті жай жақша -8-ден 1-ге дейінгі аралық. Енді келесі есепке көшейік. Екінші есеп. Бұл жерде де квадрат теңсіздік берілген. X квадрат алу 2x қосылған 3 үлкен немесе тең 0-ден деп тұр. Теңсіз таңбасына назар аударсақ, үлкен немесе тең, яғни параболаның 0-ден үлкен не болмаса тең бөлігін көрсетіп тұр. Көрсетіп табыңыздар деп тұр бізге. Қазір соны табамыз. Осыған баса назар аударайық. Енді квадрат теңсіздікті шешу алгоритміне сай x квадрат алынған 2x алу 3 квадрат теңсіздігін сол жақ бөлімдерге теңестіріп квадрат теңдеу шешеміз. Бұл жерде де бұл квадрат келтірілген квадрат теңдеу, сол себепті вет теоремасы арқылы шешейік. Бұл жерде x бірінші түбір 3-ге тең, x екінші түбір -1-ге тең. Яғни бұның А-ның мәні бізде 0-ден үлкен, яғни параболаның тармағы жоғары қарайды. Яғни дискриминантымыз 0-ден үлкен, сол себепті 2 түбірді табылып тұр. Осы 2 түбірді функцияның нөлдерін OX өсіне орналастыратын болсақ, парабола 2 нүктеде қияды. Және тағы бір айтатын жайт, қараңыздар, бұл жерде біздің нүктелеріміз боялып тұр. Неге? Себебі біздің теңсіздігіміз қатаң емес теңсіздік. Қатаң емес теңсіздік болған кезде біздің нүктелеріміз боялады. Енді жаңағыда айтып өткендей, біздің берілген квадрат теңсіздікке назар аударсақ, бізде үлкен немесе тең деп тұр. Үлкен немесе тең болғандықтан бізге айтқанбыз жаңа параболаның 0-ден үлкен бөлігін табамыз. Яғни 0-ден үлкен бөлігі OX өсінің жоғарғы бөлігі. Жоғарғы бөлігін қарап шығайық, қалай анықтады екен. Мысалы, міне біздің квадрат теңсіздігінің шешімі, яғни x квадрат алынған 2x алу 3 үлкен немесе тең 0-ден квадрат теңсіздігінің шешімі x тиісті. Бұл жерде минус шексіздіктен -1-ге дейінгі аралық. Минус шексіздіктен -1-ге дейінгі аралық. Бұл жерде біздің біріміз кіреді, яғни тік жақша болады енеді. Және бірігу тік жақша 3-тен плюс шексіздікке дейінгі аралық. Енді келесі есепке көшейік. Үшінші есеп. Бұл жерде квадрат теңсіздігінің жалпы түрі 2x квадрат алынған 3x қосылған 2 үлкен немесе тең 0-ден деп тұр. Яғни бұл квадрат теңсіздіктің сол жақ бөлігін 0-ге теңестіріп квадрат теңдеуді шешеміз. Квадрат теңдеуді шешкенде дискриминант табамыз. Дискриминант табу формуласын пайдаланып тапқан кезде біздің дискриминантымыз -7-ге тең болды. Яғни терістен дискриминантымыз 0-ден кіші, А-мыз 0-ден үлкен. Жаңағы біз қарастырған, сабақтың басында қарастырған жағдайларға қатысты OX өсін біздің параболамыз ешқандай нүктеде қимайды. Енді біздің А-мыз 0-ден үлкен болғандықтан OX өсінің жоғарғы бөлігінде орналасады. Біздің графигіміз байқап тұрсыздар, мінекей тармағы жоғары қараған парабола OX өсіменен, яғни сан өсін қимайды ешқандай нүктеде. Яғни бұл теңсіздіктің шешімі, квадрат теңсіздіктің шешімі минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейінгі барлық сандар жиынын қамтиды. Келесі есепке көшейік. Төртінші есеп. Берілген функцияның түрі x квадрат қосылған 2x қосылған 1 кіші немесе тең 0-ге деп тұр. Назар аударайық, кіші немесе тең, яғни параболаның 0-ден кіші немесе 0-ге тең аралығын табыңыз деп тұр бізге. Жаңа алгоритмге сай квадрат теңсіздіктерді шешудің біз квадрат теңсіздіктің сол жақ бөлігін 0-ге теңестіріп квадрат
теңдеуін шешеміз. Дискриминант табамыз, яғни біздің дискриминантымыз бұл жерде 0-ге тең болды. 0-ге тең болып қалды, яғни дискриминант 0-ге тең. Бір түбірі болады деген сөз. А-мыз 0-ден үлкен, бір түбіріміз біздің -1-ге тең болды. Енді осы нүктені сан өсіне саламыз. Сан өсіне салған кезде OX өсіне бір нүктеде, яғни функция графигі OX өсін, абсцисса өсін болмаса, бір нүктеде ғана жанайды. Мінекей ол -1 нүктеде, -1 деген нүктеде жанап өтеді. Және біздің нүктеміз байқасаңыздар, боялған себебі біздің теңсіздігіміз қатаң емес теңсіздік. Сол себепті боялып тұр, және тармағы жоғары қараған. Енді функцияның квадраттық кешіріңізді квадрат теңсіздіктері бізде сұрап тұр. Параболаның дейді 0-ден кіші бөлігі немесе 0-ге тең бөлігін табыңыздар дейді. Біз байқағанымыздай салған параболамыз графикке байланысты қарасақ, бұл жерде 0-ден кіші немесе -ға тең аралық жоқ. Байқап тұрсаңыздар. Алайда 0-ге тең аралық бар екен. Қарайық. Яғни 0-ге тең аралық бізде -1-ді берілген квадрат теңсіздікке қоятын болсақ, бізде мысалға -1-ның квадраты қосылған 2 көбейтілген -1 қосылған 1 кіші немесе тең 0-ден есептеулер жүргізетін болсақ, теңсіздік 0-ге тең болды екі жағда. Теңсіздік 2 0-ге тең болды. Яғни бұл теңсіздіктің берілген квадрат теңсіздіктің шешімі -1-ге тең. X тең -1-ге. Енді құрметті достар, мен енді сіздерге есептерді шығару жолдарын көрсеттім. Енді сіздерге тапсырма осы берілген есептерді орындап көрсеңіздер үйден болады. Мысалға бірінші тапсырма біз теңсіздіктерді шешіңіз дейді. Бірінші тапсырма x квадрат алынған 16 кіші немесе тең 0-ден дейді. Екінші тапсырма -x квадрат қосылған +2 үлкен немесе тең 0-ден. Екінші тапсырма квадраттың осыған графигін қолданып теңсіздікті шешіңіз. Бұл сіздерге берілген тапсырма, орындасаңыздар нұр үстіне нұр болады. Енді сіздерге құрметті достар, құрметті білімгерлер, сіздерге сұрақ, бүгінгі бекіту сұрақтары болсын. Квадрат теңсіздіктің жалпы түрі. Бірінші сұрақ. Екінші квадрат теңсіздіктерді шешу әдістері. Жаңа біз айтып өткенбіз, оны білесіздер деп сенімдемін мен. Үшінші квадрат теңсіздіктерді шешудің алгоритмінде меңгергендеріңізге менің көзім жетіп отыр. Осы сұрақтарға жауап берсеңіздер, мен қуанышты боламын. Енді сіздерге құрметті оқушылар, достар, тақырып бойынша сандық ресурстар. Енді сіздерге керек қой, бұл қай жерден көруге болады қосымша. Мен білім беру платформасынан алгебра 8 сынып квадрат теңсіздіктер. Квадрат теңсіздіктің графигі, квадрат теңсіздіктерді график арқылы шешу. Бірінші біздің сандық ресурсымыз, және екінші бұл да білім платформасындағы симуляция. Яғни виртуалды зертханадан да көрсеңіздер болады. Ол жерде квадрат теңсіздіктердің графигі деген тақырыпша бар. Сол жерден де көрсеңіздер өте жақсы түсіндірілген. Соны көрсеңіздер, сіздерге ұсынамын осы сандық ресурстарды. Және үшінші, біздің ең жақсы көретін, күнде көретін YouTube каналымыздан күнде көріністе сол жерден осы квадрат теңсіздіктер туралы да сандық ақпараттарды көрсеңіздер болады. Енді сіздерге өз бетінше оқыған қосымша ресурстарды ұсынып отырмын. Бұл 8 сынып алгебра мектеп баспасы 99 мен 105 беттерді қарап шықсаңыздар болады. Және Дарын онлайн мектеп бағдарламасы қосымша оқу онлайн платформасында да осы тақырыптар қамтылған. Сіздер бұл жаққа тіркелгенсіздер және сол жерден көрулеріңізге болады. Құрметті оқушылар, сіздерге үлкен рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.